бір жаратушы алла қазақ елін әлемді жайлаған аты жаман жұмыр жер бетінде емі жоқ коронавирус жобасынан сақтасын Қаламчарда дәл қазір бар пәле қытайдан бастау алатын бір кезеңге де жеттік бұл обаны қытай қолдан жасады дегенде де ақпарат тарады қазақ айтады біреуге ор қазба оған өзің түсесің деп қазақ дана қазақ шешен қазақ көсем қазақ адал қазақ ақпейіл қазақ қаралыққа қанымен қарсы қазақ әлмисақта мұсылман мұсылман адам зәбірсіз өзінен өзгеге зәбір бермейтін бұл қазақты алла жақтайды бұл бұйростан сақтайды жер бетіне санаулы күнде өте тездікпен тарап бара жатқан бұл обадан қазақ қалай сақтанамыз алла тағала сақтансаң сақтаймын деген сондықтан дәл қазір қалып, жай қалып, салынатын кез емес күн болса жаз келе жатыр әркім ауласына дән сеуіп қамдан сақта аштан өлмейміз қазақ түрлі табиғи апат қолдан жасалған апаттарға ұшырап өсімде кенде қалған халықпыз әлемді үрейлендірген мына оба бізге тараса санаулы күнде жер бетінен кетуіміз мүмкін олай болса біз бірінші қытайға шегірамызды тарс жауып алайық қытайдан тауар өтеді деген жалпақ шешендікті доғарайық қытайдың ауру микробы жұққан азық түлігін көкөнісін киім кешегін тағы басқа бұйымдарын елге өткізбейік ертең халықаралық сегізінші март әйелдер мерекесі келе жатыр сондықтан қытайдан өткен арзан қол гүлдерді базарларға шығармайық себебі қытайдан елге келген бұл гүлдер тым қауіпті короновирус деген пәле қолдан жоғады. демнен жұғады олай болса қытай ұстаған киім кешек азық көн жұқпасына кім кепілдік береді әлемде емі табылмаған бұл дерт қытай оңтүстік корея италия иранды аз ақ күннің ішінде өзінің ошағына айналдырып үлгірді. егер тез арада барлық шекарамызды жауып қымтанбасақ қазақтан айырылып қаламыз біз бір қыз айтыпты дейді бұдан жаман күнде тойға барғам деп кеше тоқсаныншы жылдардың басында тәуелсіздікті енді ғана қолымызға алғанда екі үш жыл айлық бере алмай пенсия тарат алмағанда да қазақ өлген жоқ қой әупірімдеп сабырмен жақсы күндерге жеттік дәл қазір жыланды үш, үш керсе де кесерткелік деп қазақ аштан өліп көштен қалмаймыз қытайсыз да таңымыз атып күніміз батады қазақ шекараларынан ұшқан құс жүгірген аң өтпесе бізге бұл қайдан келеді бұл оба санаулы күнде әлемнің 30-40 еліне неге тарады тағы адамдардың сабылуынан арлы берлі қатынауынан тасымалданды осы обаның жан найғайы шыққалы айдан асса да біздің еліміздің біраз азаматтары ауру ошағы атанған елде әлі жүр олар не үшін ерте қамданып елге оралмаған жетер әлде боқшылық дүние қуып байлық қуып елге қайтқысы келмей жүрген ол адамдарды оба асқынғанда елге жалынып жалбарынып jal әкелудің қажеті қанша бірдің әлеметі мыңда кетіпті деп сол адамдардың кесірінен қазаққа ауру жету мүмкін оба қытайда тағы басқа елде таралған біліп тұрып сол елде жүріп алып басына күн туғанда өлім таяғанда елге қайтуға мәжбүр болған сол адамдарды елге келгеннен кейін заң бойынша жазалау керек өйткені олар бір елдің тағдырымен қазақ тағдырымен ойнап жүр құрметті менің қазақ елім енді етек жеңімізді жинайық мына әлемді үрейлендірген обадан қазағым аман қаламыз десек шекарамызды қымтап жауып алмасқа басқа қандай шарамыз бар сондықтан ел амандығы жұрттың тыныштығы обадан қырылмау үшін шекараны тез арада жабуға үндеу тастаймын өйткені бұл обаның қатері өте қиын ел ішіне тарап кетсе мына аз ғана қазақ тез арада жойылып кетуі мүмкін қазақ тағдырын қазақтың амандығын бірінші орынға қоюымыз керек өйткені біз жер бетінен жойылсақ қытайдың бір жарым миллиард қара құмырсқа сияқты адамы жартысы қырылса үштен бірі қалса да қазақстанға көз тігіп отырған сол қытайлар келіп ертең бізді жерімізді емденіп алмасына кім кепіл сондықтан жалпы қазағым ел тізгінін ұстаған билік басында жүрген азаматтар тез ойланыңдар мына қазақ тағдырымен енді ойнауға келмейді сен шекараңды бүгін жаппасаң ертең кеш ертең ауруды ішіңе микробты кіргізіп алып шекараны жаптым дегенше қазақты қырдым өлтірдім дей бер сондықтан ертерек қимылдасаң ертерек әрекетке келсең онда қазақты қорғап қаласың найқалсаң Үстіп жүре берсең Бас елдер арқылы қытайды елге кіргізе берсең бәрібір қазақтан айырыласың саған бұл вирус қарап тұрмайды бетіңе қарамайды көңіліңе қарамайды бірақ біз алла деген халқым халықпыз бәрі бір алланың қолында бізді алла ғана қорғайды деген ниеттеміз құрметпен жазушы құнанбай бәйженұлы менің ватсап телефоным 8747 287 жүз